ғаламтордағы заттар, денсаулық сақтау саласындағы нанотехнологиялар, цифрлық білім беру және электрондық сауданың дамуы. Қазіргі заман адамдардың күнделікті өмірінде және тұтас өңірлердің экономикасындағы ауқымды өзгерістер қарсаңында тұр. Қазірдің өзінде сарапшылар бұл өзгерістерді 4-ші индустриалды төңкеріс деп атап, оларды осыған дейінгі технологиялық дүмпулердің бірізді тарихына жатқызып отыр. Ал бұның республикадағы ішкі үдеріске тигізетін ықпалы қандай? Бұл туралы «Цифрлік Қазақстан» арнайы бағдарламамызда әңгімелейтін боламыз. Бүгінгі бағдарламада автомобиль өнеркәсібі саласындағы инновациялар жөнінде сөз қозғаймыз. Сарапшылардың пайымынша, бүгінде автомобиль өнеркәсібі әлемдік өңдеу индустриясының ең тиімді және табысты салаларының бірі. Себебі әлемдік автомобиль өндірісі ұдайы өсіп отырады. Егер 2-ші дүниежүзілік соғыстың алдында әлемде 4 миллион автомобиль шығарылса, 2016 жылдың соңында көлік өндірісі 24 есеге артып, адамзат тарихында абсолюттік рекорд саналатын 95 миллион бірлікке дейін жеткен. Қазақстанда көлік тарихы енді-енді басталып келе жатыр. Сондықтан елімізде машина құрастыру зауыттарының орналасқаны, тіпті балқытты біріктіру мен бояу жұмыстары жүргізілетіні, меніңше жақсы нәрсе. Бұл кем дегенде алдағы жетістіктерге қол жеткізуге, алға қарай жылжуға түрткі болмақ. Мәселенің басын ашу үшін Диас Уәлиханға келуіміз кездейсоқ емес. Ол бұрыннан Қазақстанның көлік қоғамдастығында қазақстандық авто жаңалықтар туралы өзінің жан-жақты сараптамалық мақалалары және бейне шолуларымен танымал. Бүгін ерекше шуақты жексенбілік күн. Жол талғамайтын көліктер тартысы үшін уақыт келді. Жақында ол өзінің YouTube арнасында халықтық тест-драйв айдарын жүргізе бастап, 10 шақты автомобильді, соның ішінде қазақстандық зауыттарда құрастырылған көліктерді сынақтан өткізіп көрді. Олардың арасында қостанайлық Сарыарқа автопром кәсіпорны бар. Бұл Қазақстандағы машина жасау саласының заманауи өкілдерінің бірі десек болады. Дәл осы жерде елімізде тұңғыш рет майда торапты құрастыру әдісімен машина жасау өндірісі қолға алынған болады. Машина жиынтықтарын енді толығымен бөлшектелген түрде алып тұрамыз. Содан соң балқытып біріктіру, кейін бояу жұмыстары жүргізіледі. Бояудың алдында да 12 түрлі процедура өткізіледі. Шанақты тегістеу, жуу, кептіру, тағы басқа. Мұндағы ірі желілердің барлығы дерлік роботтандырылған, және әлемдік сапа мен қауіпсіздіктің стандарттарына сай келетін жоғары технологиялық құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген. Осылайша балқытты біріктіру желісінде кейінгі өңдеудің алдында бөлшектерді нық бекітетін арнайы кондукторлар орнатылған. Түйіспелік пісіру операторлары жасаған тігістердің сапасы ультрадыбыстық және инфрақызыл сенсорлармен бақыланады. Зауыттың ерекше мақтанышы сағатына 8 шанаққа қызмет көрсетіп үлгеретін заманауи сырлау желісі. Бояуды да роботтар сеуіп тұрады. Сондықтан лак бояу қаптамалары ең жоғары сапада жағылады. Содан соң автомобильді толыққанды құрастыру жұмыстары басталып, оған салон мен есіктерді қаптау, құралдар, мәліметтер, әйнектер, қозғалтқыш, беріліс қорабы мен жүрістік бөлікті орнату кіреді. Яғни бұл жергілікті үлестің 30% құрап отыр. Сапа стандарттарына сай екеніңіздің дәлелі ретінде біздің өндірістік алаңдарымызға жаңа ойыншылардың келуін айтуға болады. Біз осы жылдың өзінде екі жаңа брендпен келісім шарт жасастық. Бұл Chevy Niva және Raven. Соңғысы сатылымдар бойынша нарықта көшбасшы орында тұр. Демек, Қазақстанда өндіріс бар және бұл өндіріс қызығушылыққа ие. В Казахстане производство есть, и в казахстанском производстве заинтересованы. Сонымен қатар, қостанайлық зауыттың конвейерлерінен Қазақстанда құрастырылған қытайлық бренд Jack Motors автомобильдерінің алғашқы партиясы шыққан. Бұл автомобильдің қозғалтқышы емес, электрқозғалтқышы іске қосылып жатыр. Мұнда осындай қарапайым джойстик, бар керегі селекторды D тәртібіне ауыстыру, қозғала беруге болады. Солардың бірі Диас Уәлиханның тест-драйвына түскен.
Тәжірибелік жақтарды санамағанда, бүгінде қазақстандық жолдарда 100-ге жоқ электромобильді кездестіруге бола. Биылғы жылдың 1-ші 40-күйегіне дейін оларды елге келудің баш салғы 0-ге тең болған. Оны сатып алуға ынталандыратын көптеген артықшылықтардың арасында отынның үнемделуі, кәдеге жарату барысында жеңілдігі бар салық, бастапқы тіркеу мен көлік салығының жоқтығын айтуға болады. Алайда өзіндік құнның жоғары болуы, әрі инфрақұрылымның жөнге келтірілмегеніне байланысты қазақстандықтар үшін электромобильдер отынмен жүретін көліктің өзекті баламасына әзірше айнала қоймады. Олардың негізінен Tesla брендін ұнататындар, немесе қоршаған орта үшін күрес белсенділері сатып алады. Солардың арқасында электрмен қуаттандыру бекеттерінің инфрақұрылымы да дамып келеді. Мен зарядтау жабдығын кеңсенің жанында орналастырдым. Алайда бұл менің көлігім үшін ғана емес, өзге де Tesla иелеріне арналған жабдық. Олар осында келіп, өз автомобильдерін тегін қуаттандырыла. Бұл толығымен күн энергиясынан қуат алатын Қазақстандағы алғашқы бекет. Кеңсенің шатырында күн батареяларының жүйесі тұр, ал зарядтау жабдығы соған қосылған. Зарядка подключена к этой системе. Электроавтобустар өндірісімен құрастыру сегментінің қарқынды дамуына байланысты бұл жағдай жуырда түбегейлі өзгермек. 2017 жылдың басында Алматы облысында осы инновациялық идеяны жүзеге асыруға бағытталған ТМД аумағындағы алғашқы зауыт ашылды. Оның құрылысы Парасат ғылыми өндірістік холдингі мен әлемдегі ірі автобус өндірушілерінің бірі Хайгер корпорациясының бірлескен жобасы. Бұл келісім аясында бизнес әріптестікпен қатар бірлескен ғылыми қызмет те жүргізіліп келеді. Осындай бағдарламаны қабылдағанымыз құпия емес. Біз конструкторлық бюро құруға бел будық. Зауыттың басты ерекшелігі неде? Ол толық жарамды зауытқа қашан айналады? Жеке конструкторлық бюросы болғанда, заттарды шығара бастағанда, ғылымға үлес қосқанда, зауытты дамыта бастағанда, өзіндік құнды құруға атсалысқанда. Сондықтан конструкторлық бюро біздің бірінші мақсатымыз. Алғашқы кезде зауытта ірі торапты құрастыру жұмыстары жүзеге асырылып, уақыт өте келе ол күрделеніп, қазақстандық мөлшер ұлғаяды. Келешекте автобустарға отандық әйнек, корпустар мен IT құралдарын орнату көзделіп отыр. Үлгілік қатар әзірше 2 автобустан тұрады. 53 және 110 жолаушыға арналған модельдер. Сондай-ақ компания қуат беретін бекеттерді құрастыру және орнатумен айналысады. Айта кететін жайт, электроавтобусты зарядтау 10 минуттан аспайды. Демек оны пайдалану оңайға түседі. Батареялар 20 мың кезеңге шамаланған. Яғни күніне 4 рет қуат алса, олар 15 жылға дейін пайдалануға жарамды. Отандық жаңашылдар үшін жағымды тұстардың бірі Қазақстанда құрастырылған электробустарды ТМД елдерінің аумағында экспорттау бойынша эксклюзивті патенттің тапсырылуы. Бұл жөніндегі келіссөздер басталып та кетті. Не поверите, вот у меня в принципе... Біздерге Ресейден көптеп ұсыныстар түседі. Сенесіз бе, апта сайын ресейлік серіктестермен келіссөз жүргізіп отырам. Біз Тбилисиде, сондай-ақ Батумиде, Грузияның энергетика министрімен кездескенбіз. Ол жақта үлкен қызығушылық танытқан, өйткені бізде ең төмен баға. Она еще и самая дешевая. Қазақстанда енді дамып келе жатқан электр көлігі саласының өзге де жаңалықтары секілді отандық электроавтобус Астанадағы Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесі аясында таныстырылып, көпшіліктің көңілінен шықты. Қазақстанда электромобильдерге ешкім таң қалмаса, электр тарту күшімен жүретін қоғамдық көлікті кездестірген адам кемдеге. Сіздерді мына темір тұлпармен таныстырғым келіп тұр. Жұртшылықтың назары үшін таласқан тағы бір көлік Өзбекстанда жасалған газ арқылы жұмыс істейтін жаңа буын автобусы. Экспо аясында өткен тұсаукесерде айтылғандай, Allure автокомпаниясымен жасалған бірінші келісімшарт шеңберінде болашақта Қазақстанда да осындай автобустарды құрастыру жүзеге асырылатын болады. Бұл мемлекеттің көлік әлеуетін айтарлықтай кеңейтетіні сөзсіз. Әлбетте көліктің барлық түрі электрондық немесе газ апгрейдіне сай келе бермейді. Мысалы, жеткізушілердің айтуынша, жүк көліктерін экологиялық отынға көшіру қиын әрі оған сұраныс жоқ. Коммерциялық техника саласының инновациялығын дамыту басқа қырларынан көрініс табады. Соның ішінде үлгілік қатарын кеңейту немесе халықаралық ынтымақтастықты нығайту.
Осыдан бір жыл бұрын, 2016 жылдың жазында, біз Минск зауытының өкілдерімен кездесіп, ынтымақтастық мәселелерін талқылағанбыз. Жолымыз болды десем қателеспеймін. МАЗ Қазақстанда құрастыруды ұйымдастыратын әріптесті іздесе, біз МАЗ шығаратын техниканы іздегенбіз. Белоруссияда өткен жоғары басшылықтың кездесуінде біз тіл табыса алатынымызды түсіндік. Өйткені біз клиенттеріміздің қажеттіліктерін біліп, құрастыру барысын, автомобильдерге қызмет көрсетуді жете ұғынып, өзара түсіністікке келді. Ортақ жобаны жүргізу туралы шешім былтырғы жылдың жазында қабылданған. Решение принципиально было принято летом прошлого года, что мы пойдем в совместный проект. Қол жеткізілген келісім арқасында биылғы жазда автоқұрастыру кәсіпорны МАЗ жүк көліктерінің сериялық өндірісіне кірісіп, балықты біріктіру, құрастыру және сырлау жұмыстарының толық кезеңін жүзеге асыра бастады. Кәсіпорында жүк көтергіштігі 20 тоннаны құрайтын жүкті өзі түсіретін көліктің екі түрлі үлгісі шығарылады. 6501H9 кабина, которую мы производим сварку. Осында балықты біріктірілетін кабинаның экстерьері мен интерьері қазіргі заманға лайықталған. Оның сыртқы дизайны өзгеше, түрі де заманауи, жүк тартқыштары мен автомобильдеріне ұқсас келеді. Демек, эргономикасы әлдеқайда жетілдірілген. Оның ішінде отыру әлдеқайда ыңғайлы және жайлы. Соответственно, интерьер эргономика уже намного лучше. Намного удобнее, приятнее находиться. Осы жылы компания 100 жүк машинасын құрастыруды жоспарлап отыр. Одан әрі шығарылатын техниканың үлгілік қатары кеңейтіліп, өндіріс көлемін 351 бірлікке дейін жеткізу көзделген. Сонымен қатар, отандық құрамдастарды қолдану туралы келіссөздер белсенді жүргізіліп жатыр. Біз қайырмалы борттың қазақстандық құрамдастардан жинақталатыны туралы келісімге қол жеткіздік. Бұл қарағандылық металл, қарағандылық болат, ол осында кесіліп әзірленеді. Алматыда біздің екі әріптесіміз бар. Алматылық зауыттар. Қазір әйнек бойынша Қазқұрылыс әйнекпен келіссөздер жүргізіліп жатыр. Дөңгелек бойынша да келіссөздер жүргізілуде. Мұнда өлшемге байланысты сауалдар баршылық, яғни бұл қазақстандық үлесті ұлғайту және Қазақстан Республикасының жеткізушілерін тарту бойынша үздіксіз үдеріс. Бұл кәсіпорында жергілікті үлес пайызын ұлғайту тек коммерциялық техникаға ғана емес, сондай жеңіл көлік үшін де өзекті. Егер бұрындары автотехникадағы қазақстандық үлес тек өндірушіні қызықтырса, алдыңғы жылдан бастап бұл тұтынушыға да тиімді бола түсті. Мемлекет отандық машина құрастырушыларына қолдау көрсету мақсатында жеңілдігі бар несиелік бағдарламаны жасап шығарды. Несиені 4%-мен алуға болатын еді. Осы бағдарлама бойынша көлік сатып алған таныстарым көп, өйткені несие мөлшерлемесі өте төмен. Бұл мемлекеттің тұтынушыларға жасаған сыйлығы деуге болады. жылдың басына қарай отанымызда құрастырылған көлікті сатып алуға арналған жеңілдігі бар автонесиені алу шарттары біршама өзгерген. Бірінші кезекте бұл бағдарламаға қатысқан машиналардың үлгілік қатарына байланысты. Лимитті 15 миллион теңгеге дейін ұлғайту арқасында қазақстандықтар былтыр ұсынылған 55 аталымының орнына 63 аталымының арасынан таңдау мүмкіндігіне ие болды. Осылайша отанымызда құрастырылған барлық көліктерді жеңілдігі бар несиемен алуға жағдай жасалған. Соңғы 2 жылдың ішінде экономикалық құлдырау мен сатып алу қабілетінің төмендеуіне байланысты қазақстандық көлік өнеркәсібі күрделі кезеңді өткеріп, бүгінде жағдайдың өзгергенін бақылап отырмыз. 2017 жылдың бірінші жарты жылдығында қазақстандық көлік өнеркәсібі 4,5 мың жеңіл автомобиль, яғни былтырғы жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 5 есе артық көлік шығарған. Өндірістің біршама өсімі отандық көлік өнеркәсібінің нарық үлесіне оң әсерін тигізіп, импортты 10%-ға азайтуға мүмкіндік берді. Еліміз тіпті экспортқа жұмыс істей бастады. 2017 жылдың басынан шетелге 200-ден астам автомобиль шығарылып, сынама жеткізілімі Қытай, Қырғызстан, Тәжікстан және Біріккен Араб Әмірліктеріне жіберілді. Бұның келешегі зор, өйткені қазақстандық зауыттардың қуаттылығы отандық нарықты қамтамасыз етуге құлықты, ал өндіріс мәдениетін дамыту мен жергілікті үлесті арттыру үшін қосымша жаңа нарықтар қажет. Осы тұста Еуразиялық одақтың, кедендік одақтың дамуы өнімімізді сұранысқа ие нарықтарға жеткізуге жағдай туғызады.
те рынки, где она востребована. Бұл статистикалық мәліметтер оң динамиканың сақталуы жағдайында қазақстандық автоөнеркәсіп жуырда экономиканың жаңа итермелеуші күшіне айнала алатынын дәлелдеп, еліміз өзін Еуразиялық экономикалық одақ нарығындағы ірі автомобильдік ойыншы ретінде жариялауына мүмкіндік береді.